Ерлан Кошанов мәжіліс төрағасы болып сайланды. Бүгін төменгі палата депутаттары Кошановтың кандидатурасын бірауыздан қолдады. Кошанов 2019 жылдан бері президент әкімшілігін басқарған. Бүгін ол осы қызметтен босатылды. Еске сала кетейік, бүгін орталық сайлау комиссиясы парламент мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулиннің депутаттық өкілеттілігін мерзімінен бұрын аяқтау туралы ұсыныс енгізді. Нұрлан Нығматулин парламенттің төменгі палатасының төрағасы қызметін 2016 жылдан күні бүгінге дейін атқарып келген.